Сен қандай нәрсе берсең, соның егесіне шүкіршілік жасау керек. Мысалы, қазір сен енді дұрыс мешітке бардың, дұрыс мешітке садақаңды бер. Біреулер айтады, мен дейді мешітке садақа беріп жүрмін, сол жетпей ма дейді да. Сен әрбір қадамыңа садақа бөлуің керек. Сенің бүгінгі аман қалғаның сол өзіңнің тапқан еңбегіңмен біз садақамен бірге байып көркейеміз. Осы жан, әр түс көрдің бе, Алланың берген несі ғой, соны түс жоғарушыға бер. Немесе соның есебінен басқа біреуге айтып садақа беріп отыру керек та. Мейлі бір кішкентай тиын бер, садақа беріп отыру керек. Міне осыны халықты әуелі мына түсті беку үшін соны үйрету керек, соны жоритындарды көбейту керек мінекей. Қазір мысалы жору жағының өзі қазір неше түрлі ғылыммен байланысты түрін көріп жатыр, біліммен байланысты көріп, бірақ жору жағын ол оның бәрі енді не еді оның. Мен айтып отқаным қазір телефон арқылы хабарласады. Иә, хабарласады, телефон айтады да, иә, рахмет те жоқ, үндемей қалады, өзіне жақпаса. Бәріне ұнайтын болып жору керек та. Ал енді оны сосын көбісі ат бір омка, комка деп неше түрлі атпен не қалады да, атын да жасырып, ол түс жорылмайды. Сосын тағы бір несі, мына түсті бұзып жатқан қазір адам тағдырын бұзып жатқан әкесінің атын не қылып жатыр. Мысалы, Айгүл Орынбек, Айгүл Қоқай деп өзінің ғана әйелдер еркектің атын. Ол еркек сен Айгүл Қоқай қыз болмайтын болсаң, Қоқай деген жынға жалғанып кетесің да. Айгүл Орынбек қызы Орынбекова болмайтын болсаң, сен Орынбек деген кез келген бір алқашқа біреуге жалғанып кетесің. Міне қазір біз айырбақтар осыны тыйым салып жатыр. Өздерің ана әкелеріңді аттан, ана нең маңдар, ататтар сүйек сындырмаңдар, аттарыңа ұлы болып жазыңдар, ұлы болып жазыласыңдар деп жатыр. Міне бұның өзі мысалы біздің тағдырымыз болады. Қазір көп мен ауруларды қарасам, мына қан азуы, неше түрлі аурулардың бәрі жаңағыдай әкесі балдарына жаңағыдай ат қойғандардан шығып жатыр, жас балдарда. Жас балдарға қауіптенді міне. Бұл да бір мына ібілістің ылаңы. Сосын мына түс көрудің, міне мысалы еркектер жалаңбас жүреді, аян ешқашан түске жалынбайды, ана жалған болады да, бұрмалап отырады. Мына бас киім, мына түс көруге, мына ақ жаулық деген ол бірінші не, мына киім деген өрісті толықтыру. Сондықтан қазір бәріне де бірін айт, біз қалайда елдің бірлігін сақтау үшін біздің бір бірімізге жаңа айтқандай болса, бәріміз бас басымызға партия құрып алып не болмасын, біз ар ұят деген заңдылыққа келу керек. Мына жеті жарғыны мен ұсынып отырмын, бірақ оны ешкім бірде бір пікір қалдырған жоқ мен. Ол бірінші біздер үшін өзіміздің проблемамыз, ешкім шешпейді, біз өзіміз шешу керекпіз. Иә, жеті жарғы деген не? Мына жарық жетімен түгелденеді. Жарық деген сөз мына отырған біздің мына жарық жанып тұр ғой. Осы мына жарық түсініп тұр, осының үшін бәрінде жеті бар да. Жетісіз нәрсе жоқ. Сегізінші ақ немесе қара болады. Міне сондықтан абай атамыздың Алла жаратқан баста сегіз батыр деген осының өзінде де сол заманда күрес бірін бірін жеңе алмай жатыр деп, міне осының бәрі айналып келгенде бәрі есепке бағынады. Енді біздің қазіргі бұл қоғамдағы түзеу үшін біз әуелі мына рухани жаңғы жеті жарығымызды талқылауымыз керек, соны дамытуымыз керек. Оған бізге аруақтар ұсынып отыр, жеті жарық бірінші ар ұят заңдылығы болу керек. Екінші мына мидың пісуі болу керек. Мидың пісуі деген не қазір? Осы жалаң бас жүрді, неғылды көбісі милар піспей қалып жатыр да. Осы ми піспегеннен бүкіл обыр аурулары сонан пайда болып жатыр. Бүкіл мына өкпе ауруларының бәрі бірінші мидан басталады да. Миын тазартса, өрісін тазартса, мынау туберкулез жазылады. Мен өзім тәжірибеден өткіздім. Туберкулезді ана қамшылаған кезде денесінің бәрі қап-қара болып кетті да. Өзім қорықтым мынау. Шында мен қоя қояйық деп едім, жоқ, ана әйел айтты, жоқ, қамшылаңыз мен деп, шыдаймын деп. Сонымен не болды? Ақырында сол қамшының өтті, ана денесінде көгіп кетті, өкпесінен де дағы кетіп қалды да өзін өзі. Міне осы мына осының бәрі мына қазір қан азуы осылардың бәрі менің. Үшінші мынау үшінші нәрсе бізде қанша бір дұрыс емес дегенмен де керек, мына спортымыз керек, бұлардың бәрі не болу керек? Біздің қазір спортымыз анау пәленше жарысты мынау осылардың бәрі біздің мына әскери дағдымызға бағыну керек. Яғни әрбір спортшы, әрбір не ол болашақ ел қорғайтын мына не болу керек та? Сапта тұратын әскери мінеге. Осы үшінші бұнда жеті жарғаны мінеге. Жындықпен байланысты. Жындықпен қуатпен байланысты, қайрат. Біз құрашын спорт анау не қылды, төбелес осының бәрі бізге айналған жеті жарғымызбен мына әскери дағмен байланысты керек. Үшінші мынау не болу керек? Әр адамда жәдігерлі болу керек. Жәдігерлі болып мына біз айтамыз жеті атасын білмеген жетесіз дейміз ғой. Біз жеті атасын біз атын білеміз. Үйреніп алдық қой, бәріміз айтып береміз. Иә, атын білеміз де. Жоқ, аға, ол жерде жеті атасын біледі. Аттарын бәрін. Бірақ тұрады енді. Жалғанысы бар ма? Енді жалғанысын болсын, мына жәдігерлі болу керек. Сен қай атаңда қандай мирас болды?
жәдігер деген сол да, қандай мирас қалды мінекей, қандай тегін бар, соны мысалы көбісі сұрашы қазір білмейді. Оны тұра тұр. Жет ата кешесі. Жет атаның бәрін біледі. Бірақ ол деген рухани жалғанысы бар ма ондай? Тұра тұрыңыз, желбедет деген атын біледі. Ол атын білгеннен кейін тек қана сол атын, ол аты көркем есімде, мысалы менің Байтас деген атам болды, ол кім болды, тарихы қандай болды, ол нені меңгерді, ол рухани жалғанысы, ол қандай болды, ол атбегі болды ма, ол құсбегі болды, ол батыр болды ма, ол найз, мінекей осыны айтады да, міне сонан қандай дүние, сол қасиетті білу арқылы соған жалғану керек мінекей. Міне осыны айтады, жәдігерлі болу керек дейді. Сосын мына қилы заманды бастан кешіру керек дейді. Яғни міндетті түрде мынау төртінші қилы заманды бастан кешіру деген, біздің қазіргі әр тағдырдың өзінің қиындығы бар. Біз қазіргі жұрт не батыр, анау пәленше кедей болып кетті, анау не болып кетті, мынаны қоғасы жатқан анау ауру, осыған неге ел билік көрсетпейді, көмектеспейді, біз неге ақша не, біз әріміз тең болу. Осы дұрыс емес. Әрбір қауымның, әрбір отбасының, әрбір баланың өзінің қиын заманы болу керек. Біз осыны мына тағдырдың қиындығын сон сынақтан өтіруді тек қана ол шариғат мұнан шектелмейді. Құдайдың жол жобасын алып деп Құранда тұр. Әрбір пендеге Алла жол жобасын береді деген. Жол жобасын. Яғни өзінің жол жоба қиын заманың болу керек сенің. Сол қиын заманды сынағыңды мен бастан кешіру керек мен. Сосын 5-ші жағдайда әскери дағды айламалды меңгеру керек. Яғни біздің қазіргі спортшымыз, барлығымыз осы неге бәрі айналып келгенде біз отанды қорғау бағытталу керек та. Негіз соған бол әскери біздің күш қуатымызды арттыруға болу керек. Ол тек мына медаль алып, шаңғысына жарыстан жүгіріп келді, осыдан керемет болды емес. Ол енді сол ғана жүгіргісінің қуатын сол әскери дағдыға, сол қандай әскери амалды меңгерді. Ертең бір қиындық жайында қандай қарсы тұрады деген, өйткені бір жағымыз Қытай, бір жағымыз не, осындай бір қызмет болар отанға. Қазір Америка келіп жатыр айтпақшы. Иә. Сосын енді 6-шы жағдайда Арыстан баба мөрін. Мінекей осы ата жолына кеп тіреледі. Арыстан баба мөрі. Біз Арыстан бабаға түне естігім тіле дейді ғой. Осында 11 сатылы мөрі бар. Сол 11 деген осы ғылымды қазір, ғылымды болу деген осыдан кеп тіреледі енді. Яғни қазақта не дейді? Бір дегенім білік, екі деген, үш деген, екі деген ерлік, үш деген үштік деп осындай, мен ол 11 ненің қазіргі заманға сай несін жазбаларында жаздым. 11 түрлі адамда сол әдінені меңгеру керек. Осы біздің ғалымымыз, осы неміздің бәрі сонан басталады. Енді 7-ші жағдайда, осылардың бәрін болыңыз, 7-ші жағдайда бәйшешек бүл дейді. Мінекей ұлт бақшасын мәңгілік ел дегеннің өзі, біз бәйшешек бақшасын өсіруіміз керек. Ғылымы мен білімді меңгеруіміз керек. Қазіргі біздің елбасымыз айтқан біздің сандық технология негізінде осы 7-ші ол ділмен байланысты керек. Яғни қан тазалығын сақтау керек. Осы алдыңғы 6-шынсыз мына соңғы 7 болмайды да. 7 деген не? 7 деген жарық. 6 деген не? 6 деген азық мінекей. Осының бәрін қазір біз ғылым түрде меңгеретін, осыны халыққа бір жерден ақпараттық тарату керек. Жұрттың бәрі оқымайды, неғымайды емес, оқиды, оқитындар бар. Бізге қазіргі жағдайда біздің мақсатымыз, мен енді мына өзіңнің бастамаңмен әйтеуір мына ата жолын қорын аштық қой, қайырымдылық қоры деп. Бір екі адам салды, рахмет, Алла разы болсын. Біз енді Алла жолының мына хикметін көрсету үшін, Алла тағаланың Құдайдың осыны барлығын дәлелдеу үшін енді халыққа осы мына садақа беріп, соны қандай жауап болатынын соны халыққа кең таратуымыз керек та. Мысалы түс көрдің ба, садақаңды бер, ана күйбек кәшілік 200 теңгені саласаң, есесіне сол түсің саған бекейді. Сол сияқты енді бір жағдайға түстің ба, қазір сұрап жатыр, мен пәленше балам отаға түсіп жатыр еді, туысқаным осындай, сендер көп тілеңдерші дейді да. Біз тілегенмен де көппіз ғой, жарайды, жақсы тілейміз, бірақ біздің тілегімізді Құдай қабыл қыла ма, қабылмай. Біз ондай дәрежеге жетпедік қой, санаулы адамның тілегім. Сондықтан көп бізден де таза, бізден де Құдайға жақын олар өлілер ғой, көптің тілегі. Сондықтан сен өлілердің жон ата жолы, мешіттен айырмашылығы, біз тікелей өлілердің ризалығын алу үшін қызмет қыламыз. Сондықтан ата жолына сен құрбандығыңды, 21-іңді салды, сосын өзің тіле. Өзің тіле, сонан кейін барып Алла тағала оны шипа береді. Алла тағала соны тексеріңдер деп отырды халқы. Тексеріңдер өзің хикметін. Әрбір нерінде өз хикмет пайда болу керек неге. Осыны енді ол шоттың несі, осы шотты қазір оны біз Құдайдың өзі басқарады да. Мысалы мен сонан артық бір нәрсені өзімнің басқа қаражатым жұмсатсам, бірден ескертіп аламын да. Мен өзім иманым жой боламын.
Сондықтан ол халықтың ақшасы сол белгілі бір осы ана халыққа осы қазіргі біздің бірлігімізді сақтауымызға осының соған қызмет жасау керек. Ол қандай қызмет? Мысалы, Адайдың ұрпақтарын айтар едім да, әрқайсын бір 10 теңгеден жинаңдар деп. 10 теңгеден жинаңдар, шотқа салыңдар, сосын сол белгілі ғой, сол жиналған кезде, соған біз құрбандығын дайындайық, соның ана Адай атаның басын тауып беретін, біз мына аққуыс сұңқарымызды дайындайық, біз Адай атаның басын өзіміз-ақ сіздерге тауып беріп, басына белгі қойып берейік. Міне. Сонан кейін қазір Адайдан ішінен шығып жатыр, шежіре ішінде шежіре жоқ. Тарихшылар бар да, шежіресі жоқ қазақта қазір. Шежіре деген ол бүкіл мына біздің ар-ұятымыз, жаңағы айтқан мына жәдігерлі болу, осылардың бәрін қоса жазу керек. Онда кім біледі қазір? Табында өзінің атасын табылмай жатыр. Сондықтан мына Адай атаның да мына жоғалып кеткен ұрпақтары қарымсарымыз деген. Күшік қарымсарымыз 3 жыл болған, қарымсарымыз келіп мына біздерге келіп жаппастарға, алтын жаппастарға қосылған, сол ұрпақтары жоқ. Сол өзінің ұрпақтарын таба алмай отырып, олар қалай сонда шежіресі болады? Міне бұнда табу керек, тарихты орнына қою керек. Сол сияқты енді қазір мынау Абылай хан атамыздың басын көтеру керек. Мінекі көктем келе жатыр. Қаншама дау болды, Шыңғыс хан бабамыз қазақ па әлде моңғол ма деп. Шешесінің басын тауып берейік біз бейін. Ұлсат беріп тұр. Шыңғыс хан бабамыздың 7 құдығын табайық. Біз әлі оған келген жоқ басын көтеруге. Соған біз тауып берейік. Халық ақша жинасын, садақасын берсін. Енді отырар кітапханасын оған ғалымдар дайындау керек. Сол отырар кітапханасында бұрынғы Орхой, Енесей және мына Кир бабаның кирилица дейді ғой, сонымен жазылған кітаптар бар. Енді біз қазір латын таңбасын аламыз деп жатыр, оған ғылымды қалай дайындаймыз? Сонда ертең онда отырып кітапқан орыстарға оқытамыз ба сонда? Көрдіңіз ба, осындай қарама қайшылықтардың бәрін алдын ала біз осыны Құдайдың айтқанымен жасамасақ, ертең опық жейміз, бір бірімізді тағы сен өйттің, сен бүйттің деп бір бірімізді кінәлаймыз. Сондықтан ағайын бәріміз де дұрысы мынау бір партияға я бір басқаға біз енді құдайшыл болуымыз керек та. Әрқайсымыз өз тағдырымыздағы, өз отбасымыздағы қиын қыстау меңгеруіміз керек. Міне сондай қиын қыстау әр отбасынан келді. Сондықтан қазір әрқайсы өз жарылайын деп тұр да. Өйткені анау тағдырдан келе жатқан қиын қыстаудың бәрін басынан түсті ғой. Онда дүниесі бар, бәрі бар, бірақ айналып келгенде басына оның бір қиямет келіп жүр. Оны сезеді, жүрек сезеді, сосын арпалыс басталып жатыр. Қорытындысы біз қазақ ұлтын әлемге таныту үшін, өзіміздің жерімізді сақтау үшін, біздің арамызда бірлігімізді сақтау үшін, біз жеке-жеке біз бас-басымызға партия құрып, бас-басымызға ақыл айтып, бас-басымызға бір саясаттан бірнесе, оны біз көгерпектер таймын. Мәселе саясатта емес аға. Тұрғыз, саясат бірінде, саясат ол қандай? Біз басым бізге, біз елдік саясатымыз керек. Ел болу үшін елдік саясат болу. Ол елдік саясатымыз біз ешқандай тіптен өзбекке де қырғызға да ұқсамайтын қазақтың өзінің елдік саясаты болу керек. Сол елдік саясатымызға біздің тамақтану тәртібіміз кіру керек. Біз ар-ұятқа сол тамақтану қандай тамақ осылардың бәрі кіру керек біздің. Міне осы елдік саясатымызды ұстану арқылы енді біздің ұлттық саясатымыз қазіргі біздің осы саясаткерлер ұстанып жатқан ол шектелуін емес. Латын таңбасын алып шектелу, орыстан шекті. Біз әлеммен тұтас бірігу жолында болуымыз керек. Міне ұлттық саясатымыз. Біз әлеммен тұтас әлемге қуат қосатын халық болу керек, әлем басын біріктіретін халық болу керек. Ол үшін не керек? Ол үшін қазір біз мына елбасы Назарбаев қудалығын қажет жоқ. Керінше біз өтінейік. Қазір дүниені меңгеретін көп қой талантты шығып жатыр ғой, қанша орынбасарлары бар, небір сол дүниенің суасы, сол дүниенің ішін өзін өткізді, сені онда әлемге осы қазақ халқын танытатын мына рухани осындай бөлінше бөлік ашылу керек, мына ғылым мектебі болу керек. Соған елбасы өзі басқаратын болса, бір сөздің өзі келі ғой, қаншама қабыл осыған дайындау керек, көпір болып жалғану керек, әлде де қызмет істеу керек. Мына қазіргі осы отырған мынау жазушыларымыз, ақындарымыз, үлкен жас ақсақалдарымыздың орны қайтадан қалыптасу керек. Біз ақсақалсыз бәрі ел бола алмаймыз. Енді ғылымды меңгеру үшін не істеу керек? Жаңбырменен жер көгереді, батаменен ел көгереді дейді. Көк деген не? Көк дегенді біз мына жасылда көк дейміз, қанында көк дейміз, көгеріп көкте деп мына жазда айтамыз ғой, көгеріп көк дейсінде. Көк осы наурыз келе жатыр, мына бүкіл үш ғылым көк, сары, қызылдан ең соңында Мұхаммед пайғамбарымыз жасыл түс пайда болады. Сонда мына көк шапан дейді, көк мінекей, менің киіп жүрген көк. Осы көгеріп көктеу үшін біз айналып келгенде исламның бірлігін, біз жаңағы
арабтың салтымен емес, я басқаның салтымен емес, я масқаппан емес, біз қазақша ата дәстүрімізді меңгеруіміз керек. Біз қасиетті ұл қыздарымызды әлемге танытуымыз керек. Біз қазақ болып, қазақтың тілі ең жанды тіл екенін, қазақтың тіл сөзі ең ұзын әлемге жол көрсететін сөз екенін біз әлемге дәлелдеуіміз керек. Әне. Елу алайық ағайын. Әне.